Қайырлы күн достар, менің арнама қош келіпсіздер. Сіздермен Толқын. Бүгін мен сіздермен тофипи кәмпиттерінің үй жағдайында жасалу жолымен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қарап, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен отқа табамызды қойып қыздырамыз. Үстінен қантымызды салып, табаның бойымен жайып шығамыз да, орташа отта ерігенше үздіксіз араластырып тұрамыз. Қантымыз толық еріп, қоюланып, карамель түске енгенше күтеміз. Үстінен бөлме температурасындағы сливкиімізді құйып, өте жылдам тез-тез араластырамыз. Сливкиіміз бір келкі араласып болғаннан кейін үстінен жұмсақ сары майымызды салып, жақсылап араластырамыз. Орташа отта қою болғанша үздіксіз қасынан кетпей араластырып тұрамыз. Карамельдің дайын болғанын салқын суға 1-2 тамшысын тамызып көреміз. Ол жайылып кетпей бір орында тұрса, яғни біздің карамеліміз дайын деген сөз. Карамельді оттан алып, кішкене суытамыз және осындай формалардың үстінен құямыз. Егер сізде силиконды форма болса, соның үстіне де құюға болады. Карамельдің үстінен осындай жаңғақтарымызды ортасына салып, үстінен басып шығамыз. Негізі оригинал рецепт бойынша ортасына фундук салыну керек. Мен бірақ арахис жаңғағын салып шықтым. Келесі кезекте карамельдің үстінен сүтті шоколадтарымызды құйып шығамыз. Ыстық суға кондитерлік мешокқа салынған шоколадымызды салып, ерітіп аламыз да, осылай дәл ортасына дөңгелектетіп құйып шығамыз. Дайын болған конфеттерімізді тоңазытқышқа жарты сағатқа қатқанша қойып қоямыз. Жарты сағат өткеннен кейін тоңазытқыштан конфеттерімізді алып, формасынан босатамыз. Формадан оңай шешіледі. Мінекей достар, осымен біздің тофипи кәмпиттеріміз дайын болды. Дәмі өте керемет. Дүкеннен сатып алғанша өздеріңіз үй жағдайында жасасаңыздар болады. Менің арнама тіркеліп, лүпіл басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алдағы уақытта әлі көптеген рецепттермен бөлісемін. Сау саламатта болыңыздар.